Тақырыптан ауытқымаймыз. Індет жайлаған сәттен бастап бір жыл өте шықты. Бұл жыл қайғайсымызға болсын, оның ішінде еріктілерге де ауыр тиді. Жақсылық жасауға жарысқан азаматтардың жұмысы одан әрі көбейді. Пандемиямен күрескен жылда еріктілер қалай еске алып отыр? Тілшіміз айтсын. 2020 жылды мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев еріктілер жылы деп жариялаған еді. Волонтерлар жылы әлемде жайлаған індетпен тұспа-тұс келді. Осылайша еріктілер қызметі қызып, тіпті еселене түсті. Пандемия мысқылдап кіргенде халықтың жанынан табылғанда осы волонтерлар. Олар провизорлық орталықтар, госпитальдер мен блок бекеттерде тұрған азаматтарға түрлі деңгейде қолдау көрсетті. Жалпы 2020 жылы 15930 отбасыға көмек көрсетілген болатын. Ол 36000 на настам маска таратылды, антисептиктер таратылды, жалпы сомасы 473 миллионды құрайтын көмек көрсетілген болатын. Оның барлығын жаңағы еріктілердің күнделікті жұмысының арқасында атқарылған болатын. Жалпы Павлодар облысында 12 ерікті ұйымы 405 волонтерлік жасақ жұмыс жасайды. Өңірімізде 40 мыңға жуық ерікті бар болса, 16 мың ерікті волонтерлік ұйымдарда жұмыс істейді. Індетке қарамастан еріктілер қатарына қосылғандар да бар. Жалпы пандемия кезінде бұрын сонда мысалы волонтерлік болып қызмет етпеген, бірақ та халыққа, яғни жәрдем жасауға көмектесуге келіп жатқан жастардан басқа орта жастағы адамдардың сандары өте көп болды карантин кезінде. Игі істің басы қасында жүрген азаматтар қоғамның бір тобына айналған еріктілер қазір жағдайдың тұрақтанғанын атап өтті. Алайда жұмыс тоқтамайды, көпбалалы аналар, қариялар әр қашан назарда деп отыр. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.